Salamatsızlarıma studentler. Dersimizin takırı popülasyalar ekolojisi, dem ekolojiya. Jospar boyunca iki sorak karaymız. Dem ekolojiya, popülasyalar ekolojisi, statistikalı yani dinamikalı sıfatlamalar, popülasyalı ekolojiyalı kurulumu, popülasyanın kurulumu. Dem ekolojiya bir türgü jatatın organizmler osuptardın tobun yani popülasyalarda onun tabii ortasmen baylanstara ortup zettivlerde jürgüzede bir türgü jatatın organizmlerden top korup тиршлиги туу керекчиликтери, биологиялык курулуму, жасына байланышы, жынысына, көбөйүү, өлүү, табигаттагы саны, тыгыздыгы, таралуу тагы башка көрсөткүчтөрү. Табигаттагы сан мөлчөрүнүн реттелүү менен ауыл чарбачылыгындагы маңызы тууралуу маалыматтар караштырылат. Эгер экожүйө биосфераны элементтери болсо, популяция табигатта жеке түрүндө кездешпейди. Popülasyon dediğimiz bilgili arealda uzak mekendeytin özara erkin budandasa alatın, informasiya bere alatın, bir türlü jatatın osuptardın tobu. Popülasyon dengeyinde negizgi adaptasiyalar tabiğe sorptalu jene evolüsiyalık prosesler jüredi. Populasyonun köp türlü onun ortanı mengeru, ikemdelu kabiliyetliğini arttıradı. Tirişlik üçin küreşu mümkinçiligini arttıradı. Her türlü türlerden popülasyası için osuplar sanının azayıp şeyi buladı. Osup kişi bulan sayın onların sanı köp buladı. Populasyon kurulumu, osupların sanı arealı, jastık kuramı, jınıstık tuğulumu, kuramı, osu tempi, tığızdığı osu populasyonun kurulumun kurastıradı. Al sipattamasına geletin bolsa populasyon bol, jınıstık sipatı boyunca жас ерекшелиги ар түрлүү жаштагы особтордун катнашы боюнча, территориялык таралуу боюнча, этологиялык сипаты боюнча, популяциянын кандай түрлөрү? Калыптуу популяция дейбиз. Баалык жаштагылар тең болуу кажет. Бул калыптуу популяция деп айтылат. Эгер популяцияда кәрі особтор көп болсо, онда булардын көбөйүү функциясын бузады. Мындай популяциялар регрессивдик популяция немесе өлүп бара жаткан популяция деп аталат. Популяцияда жас особтор көп болсо, жаңартатын немесе инвазивдик деп аталат. Популяциянын өмүр жаштары коркунуч туугузбайды, бирок особтордун саны өтө көп болуп кетүү мүмкүн. Себеби мындай популяцияда трофикалык байланыштар калыпташпаган. Өндөрдү алуу саны жана анын алуу тасыры популяциянын биологиялык ерекшеликтерине байланыштуу ойлоштурулат. Мисалы, жаныбарларды топ болуп өмүр сүрөтүн алууга болот, шегине дейин алууга болот. Одан көп болсо, тиршилик процессинин оптимизациясын жоголтот. Популяциянын маңыздуу касиеттеринин бирине онун динамикасы жатат. Ол особтор санынын алтуу жагымсыз салдар туугузат. Соон байланышып, популяциянын адаптациялык механизмдери пайда болот. Ар бир популяцияга биотикалык потенциал тен, урпакты көп калдыруу. Әдетте неғұрлым биотикалық потенциал жоғары болса, соғұрлым ағзалардың ұйымдасу деңгейі төмен болады. Мысалы, аштықы саңырау құлақ. Популяция динамикасының екі түрі бар. Бірінші, особтар санының тығыздығына байланысты биотикалық факторларға тәуелді. Бұл жағдайда особтардың санының өсу түрі зет түрі тәрізді қисықпен жүреді. Мұндай өсу түрі экспоненциалдык деп аталат. Бул адамдар популяциясына тен. Бул эң биринчиден балалардын өлүмүнүн төмөндөгүнө байланышты. Популяцияда особтордун өсүү санын биотикалык факторлор реттеп отурат. Муну популяциянын реттеуши фактору деп айтат. Особтор санынын тыгыздыгына байланыштуу эмес түрү особтордун саны жогору өлүм житим менен сипатталат. Бұл жағдайда особтар санының өсуі S тәрізді қисықпен сипатталады. Мұндай қисықты логистикалық деп атайды. Логистикалық өсу қисығына абиотикалық факторлар әсер етеді. Мысалы, ауа райының құбылыстары, тамақтың бар жоқтығы, әртүрлі катастрофа, табиғи жағдайлар тағы басқа.
Осындай фактор популяцияның уақытша шексіз өсуіне, сондай-ақ нөлге дейін төмендеуіне де кейде қамтамасыз етеді. Мұны модификалық фактор деп атайды. Популяциялық гомеостаз дегеніміз популяцияның сандық мәнін белгілі бір шегінде ұстап тұруы. Реттеуші фактор популяциялық гомеостазды туғызады. Реттеуші факторларға жыртқыш жемтік типтегі ағзалардың қарым-қатынасы жатады. Жемтіктің көп саны жыртқыштардың көбеюі жағдайына себеп болады. Реттеуші факторлар түр аралық фактор немесе түр ішілік ағзалардың қарым-қатынас деңгейінде жүреді. Орманшылар осыған байланысты ағаш кесуді популяцияның экологиялық, биологиялық ерекшелігіне сәйкес ойластырады. Мысалы, ағаш кесу екі үлкен топқа бөлінеді. Аралық пайдалану, басты пайдалану. Аралық ағаш кесу орман тіршілігінің барлық жастық кезеңінде болады. Басты ағаш кесу пайдалануында ағаштарды кемелді шағын дағыларды ғана алады. Яғни, өсіп, толып, жетіліп, әбден қурауға бейімделе бастаған үлкен ағаштар. Мұны басты ағаш кесу. Адам экологиясы туралы түсінік айтатын болсақ, адамның күрделі организмі заттар айналымына қатысады және оның заңдарына бағынады. Фридрих Энгельс, неміс ойшылы ғалым, зат алмасудың маңызын көрсеткен. Тіршілік бұл биологты денелердің өмір сүру тәсілдері қоршаған сыртқы орта мен олардың зат алмасу маңызы сәті болып табылады. Зат алмасудың тоқтауы тіршіліктің тоқтауын білдіреді деген. Адам организмі басқа тіршілік иелері сияқты оттегі, суды және тағамды қажет етеді. Тіршіліктің тәуліктік және маусымдық ритміне бағынады. Температураның өзгеруіне, күн сәулесінің интенсивтілігіне әсер етеді. Тағы басқа осындай белгілер мен қасиеттер адамның табиғаттан тәуелді екенін көрсетеді. Адамның өмірі тек биологиялық және табиғи факторлармен ғана байланысты емес, сонымен бірге әлеуметтік факторлармен байланысты. Адам экологиясының жаңа бағыты ретінде ғылыми анықтама болмады. 20-шы жылдары адам экологиясы туралы түсінік енгізіліп, адамдар арасында қоғамдық қатынастарды биология позициясымен түсіндірген ақш ғалымдары Парк пен Бюргес. 70-шы жылдары адам экологиясының ғылыми жұмыстары шықты. Олар тек биология көзқарасымен ғана емес, кешенді табиғи, экономикалық және әлеуметтік проблема ретінде қарастырды. Лисицин, Кацура, Новак, Ворнов, Бароян сияқты ғалымдар адам экологиясын биологиялық түр ретінде климаттық, космостық, рельефтік жағдайлардан тәуелді, әлеуметтік түр ретінде технологиялық, қоғамдық, экономикалық жағдайлардан тәуелді адам өмірінің оптималды жағдайларын зерттейді деп ұсынады. Адам экологиясы адамның ортаға әсерін, сондай-ақ адамға ортаның әсерін зерттеумен шұғылдану керек. Осыдан басқа да бірнеше осы адам экологиясына қарасты түсініктер біздің бүгінгі лекциямызда қарастырылған, сіздердің назарларыңызға жіберіледі. Соны толық оқып, шығып, түсініп, практикалық сабаққа жақсы дайындалуларыңыз сұралады. Назарларыңызға рахмет.